Қымызды кім ішпейді? Алайда бие сүтін құры сімре алмайсыз. Оған да денсаулық керек. Ал сүт тағзасына жақпайтын, немесе бүйрегі ауыратын адам саумалдан аулақ жүргені жөн. Тағы кімдерге қымыз ішуге болмайды? Оны тілшіміз Нұрғанат Қанапиядан білейік. Қазақ құмартып ішетін сусын қымыз. Қазір ауылдағы ағайын бие байлап қымыз сатуды кәсіпке айналдырды. Қолы жетсе қаладағы қазақ та күнде ішуге бейіл. Дегенмен қымызға келгенде денсаулыққа да қарау керек. Мәселен, бүйрегінде кінәрәті бар жанға саумал ішуге болмайды, дейді дәрігерлер. Қымызға келетін болсақ, ол оған жаңағы ерекшеліктері бар. Мысалға айтсақ, оның ішінде спирт болғандықтан, мысалға бауыр ауруларында болмайды. Және де асқазан асты безінің, ұйқы безінің ауруларында болмайды. Әртүрлі асқазанның, ішектің жараларында болмайды. Әтседе қымыздың түрлі дертке дауа екені дәлелденген. 80-ші жылдары дәрігерлер қымызды емге көптеп пайдаланды. Алайда бұл фармацевтикаға үлкен соққы болды, дейді ғалымдар. Осылайша қымызбен емдеуді доғару туралы шешім қабылданған. Ғылыми жұмыстарыма іздеп жүргенде архивтан бір материал алып шықтым да, қымызбен емдеуді тоқтату дегенде себептері не дегенде арт жағында себебін көрсеткен. Бірінші, жылқы малын ұстаған совхоздар тез байып кеткен. Себебі ол басқа малмен салыстырғанда экономикалық тиімді. Екіншісі, жаңа қымыздың эксперименті жасап көргенде жаз бойы қымыз ішкен адам қыстығын ауырмағаннан кейін ешқандай антибиотиктер немесе бір сол тұмауға қарсы дәрілер аптекада өтпеген. Сол кезде фармацевтика деген үлкен бизнес қой дамыватқан. Сол бизнестің дамуына кедергі болады деп шынымен қымызбен емдеуді түбегейлі емдеу процесінен алып тастаған. Саумалмен қымызды көп ішетін болса, үнемі күнделікті ішетін болса, ол адам ауырмайды. Ал ауырмаса ол дәрі-дәрмек тұтынбайды. Дәрі-дәрмек тұтынбаса ол сатылмайды. Азаяды деген сөз ғой. Азайса ол жаңағы компаниялардың қалтасынан ұрады деген. Биенің сүтін кішкентай нәресте де ашырқанбай ішеді. Ал биенің сүті күбіге құйылса саумалға айналады. Саумалдан соң күбіні көптеп ішсеңіз аз уақытта құнан одан бес тығымызға айналып шыға келеді. Ал қымызды балабақша мен мектепте балаларға беру керек. Мұны ғалым Бақытжан Бейімбетов айтып отыр. Профессор медициналық оқу бағдарламасында да қымыз тақырыбы қаралмағанына қынжылады. Саумалдың үстіне қосымша арнайы дәрілерді, арнайы емді қосатын болсақ, онда нәтиже 1,5-2 есе ұлғаяды, көбейеді нәтижесі. Сондықтан соны дәрігерлер көп жағдайды біле бермейді бұл жағдайды. Себебі бұл мынау оқу процестерінде, оқу жоспарында жоқ бұл. Саумалды оның қасиетін зерттеу, оны пайдалану науқастарда, қымыздың жаңағы оның әлеуетін зерттеу ол оқу программаларында жоқ. Дертке дауа бойға қуат беретін балығымыз дастарханның сәні. Қолымда тұрса күнде ішер едім дейтін қалалықтар көп. Алайда әркім көрпесіне қарай көсіледі. Жоқ. Неге ішпейсің? Астанада таза қымыз табамадым. Жоқ, ішпеймін. Енді пока мүмкіншілік жоқ. Күнде ішпеймін, бірақ ішіп тұрамыз. Неге күнде ішпейсің? Күнделікті қол жетімді емес бізге. Өзімізге қолымыз ұстап отырған жоқпыз оны постоянно. Кейде болады, кейде қыста жақсығымыз болмайды. Иә, әр апта сайын 2-3 литрдан алып ішеміз қымызды. Қазір қымыздың саудасы қызды. Ауылдан қалаға қымыз тиеген көліктер ағылып жатыр. Көп жерде мысалы өлген қымыз ішеді, былайша айтқан кезде. Қалай дейсіз ғой? Себебі қымыз ашу үшін, бұл тірі организм. Оған демалу керек. Ал біз оны, мысалы, ашшы қымызды әкеле саламыз да, үстіне бір-екі кесе саумалды қойып, араластырып, бір пластмассовый ыдыста, немесе жаңағындай нержавек ыдыста жасай саламыз. Оған қымыз өз бабында аши алмайды. Ал қымыз әдемі өз бабында ашу үшін не тері ыдыс, не ағаш ыдыста жасауымыз керек. Себебі тері мен ағаштан қымыз демалады. Демалған кезде ғана оның бабына келеді. Сіздер Монғолияға шығыңыздар жазды күні. Монғолияға барып қымыз ішсеңіз, Монғолиядағы қымыздың табиғи нәрсесін көресіз. Неге? Өйткен себебі ол жақтағылардың барлығы тері ыдыста, баяғы біздің сабада жасайды да қымыз. Нұрқанат Қанапия, Ақылбек Есімсейітов, Ғалымжан Абдылахат, 24 KZ.